Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін үй жағдайында өрік шырынын дайындаймыз. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен тазалап жуылған өріктерімізді дәннен ажыратып аламыз. Менде 1 килограмм өрік шықты, оған 300 грамм қант қосып, жақсылап араластырамыз. Енді өрікті блендердің көмегімен езіп шығамыз. Болғаннан кейін өрікті қайнататын ыдысымызға құйып, үстінен 1,5 литр шамасында су құйып, отқа қоямыз. Қайнап бастаған кезде осылай көбігі шығады, оны алып тастаймыз. Одан кейін баяу отта 10 минут қайнатамыз. Осымен өріктен жасалған сок дайын. Қалауыңызша ыстықтай стерилденген банкіге құйып, қысқа сақтауға болады. Немесе дәл қазір салқындатып іше беруге де болады. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Егер видео ұнаса, видеоға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.